Тоғжан Сүлейменова, сатқу терапиясын өткізуші. Қош келдіңіз, Тоғжан ханым. Енді білеміз, осы сатқу терапиясы дәл қазір әлеуметтік желіде болсын, Қазақстанда трендте жүрген дүние. Сондықтан енді осы дүниені алдымен жасамас бұрын сұхбаттасып, мән жайын біліп алсақ. Келіңіз, түрлетіңіз. Келе қойыңыз. Саламатсыздар ма? Сонымен енді бастап түсіндіріп кетсеңіз, бұл не зат, қайдан келді? Бұл ең алғаш әуеліде Үндістаннан келген, яғни ол Үндістанда пайда болу мақсаты, ол емдік мақсатында пайда болған. Ер кісі жаяу жүріп келе жатады, сол кезде табанына үшкір нәрсе тигенін байқайды. Солай зерттей келе, яғни үшкір нәрсе тигенін байқайды, жалпы шеге емес, үшкір зат тигенін байқайды. Солай зерттей келе, ол кісінің уақыт өте келе бас ауырғаны қояды. Яғни олар үндістер ең алғаш бұл тақтан емдік мақсатына ойлап тапты, атауы раджа, яғни от тақтасы, от энергиясы деп аталады. Яғни әр табаныңыздың астына 72 мың нүктені ояту арқылы денедегі 500-ден астам ауруға ем болып келеді. Және де психологиялық пайдасы ол бертін келе пайда болған, яғни өкпереніштер денедегі, қорқыныштар, яғни олар блок зажымдарды осыларды шешуге өте күшті көмек бар, патога шуға қазіргі уақытта. Және де бұған сатқуға арнай маманның көмегімен тұрған дұрыс. Неге еткені, ол жерде жаста шектеу жоқ, 8 жастан жоғары тұра беруге болады. Және де денсаулықта шектеу болмау керек. Егер сіз рак аурумен ауратын жағдайда, әйел кісілерде бала көтерген жағдайда тұруға болмайды. Эпилепсиялық талма аурулармен психикалық ауытқулары бар. Және де 24 сағаттың ішінде алкоголь егер тұтынған жағдайда тұруға болмайды. Және де температура егер сізде бар болса тұруға болмайды. Негізінде бұл табанға кірмейді, қанамайды. Денедегі ең қатты тері ол біздің табанымыздың астында орналасқан. Және де салмақ 120 килограмм дейін көтеріледі. Бұл стандартты тақта, стандарт қараңыздар, барлығы бірдей, біреу үлкен емес, біреу кішкентай емес. Және де ара қашықтығы 10 мм. Және де мынау динамичный, дауысын естіп тұрсыздар, мынау қозғалады, көрдіңіздер ғой. Бұл шеге динамичный деп айтып жатырмын, мынау қозғалады деп жатырмын. Жаңғы енді 120 келіден жоғары адамдарға арнайы тақта түрі бар ма? Олар ол кісі арнайы тақта жоқ, дәл осы тақта бұл стандарт деген. Сол ғой, және де олар ол кісілер осылай отырады, олар тұрмайды, тұрған жағдайда, яғни салмақ бар ғой деген. Енді біз білеміз, әлеуметтік желілерде неге трендте деп айтып жатырмыз. Жаңа талай видеоларда, фотоларда осы сатқу тақтасын тұрған кісілер жылап жатады, айғайлап жатады, эмоцияларын шығарып жатады. Сонда оның барлығы қайдан келеді? Ауыртқаннан сөйтеді ме, әлде басқа ма? Жоқ, бұл сатқу тақтасы жалпы үш деңгейде жұмыс жасайды, сіздің денеңізбен, санаңызбен, сосын жан деңгейінде. Денедегі бірінші блоктар шешіледі, одан кейін сана дейді, түпкі сана біздегі кезіндегі болған, өмірдегі алған травмалар, яғни адамның оянады, шығады, жан деңгейінде сізге ол ауыртып тұрады. Яғни осы үш деңгейде жұмыс жасау арқылы сіз өзіңіздің шынайы бет бейнеңізбен кездесесіз. Бересіз ба, бұған айтады көп кісілер, маған тұруға мен қорқамын. Өйткені ол адам өзінің өткен өміріне кездескісі келмейді, өткен шағын есіне алғысы келмейді. Яғни бұл денемен болғандықтан кейін, дене практикасы болғандықтан кейін, денеңіз сізге реакция береді, миыңыз айтады, бұл ауыртады, сен қазір қорқасың деген секілді, ондай болады. Ол жағдай барлық адамда бар, ол қорқынышты жеңу керек. Сіз қорқынышқа қарсы жүрген кезде ол сізге жеңіл болады. Біз кеше ғана чакрологпен сұхбаттасқан едік, сол чакра қандай қатысы бар бұның? Чакра орталықтары ол бізде, қараңыз айтып жатырмын, бұл денеде біздің тырнақтың ұшынан, шаштың ұшынан бізде энергетикалық каналдар бар. Яғни осы денедегі энергетикалық каналдар біздің қан айналым жүйеміз. Осы жүйке ұштарын ояту арқылы бізде 7 чакра орталықтары жұмыс жасайды. Яғни көбінесе осы бізде 7 айтады ғой, тамақ, горловая чакра жұмыс жасайды. Ол бізде эмоция шықпай қалған жағдайда, ол адамдарда көбінесе білесіздер, жаңа сөйлей алмай жатады, қыздар, сен қызсың, біздің тәрбиеге байланысты келінсің деген секілді, осы чакра орталықтарын жұмыс жасауына өте күшті көмектеседі. Кез келген әйелдің энергетикан, яғни бұл кез келген әйел адам тұрған кезде, ең бірінші бұл әйелдің маткасына әсер етеді. Өйткені энергия бізде әйел кісілерде маткада, ал ер кісілерде жоғары, жоғарыдан оларға әсер етеді. Неге екен, оларда поток жоғарыдан, басым қызып кетті, басынан от шығып тұр деген. Яғни мынаны басқан кезде от шығады дейсіз ғой, от тақтасы дедім, от шықпайды, өйткені от тақтасы дегеніңіз жаңағы күй, сол энергияның әсерінен сөйлеп атылады ма, әлде? Иә, өйткені бұл қараңыз, раджа деген от, оларда от деп аталады, от тақтасы, от энергиясы. Бұл тұрған кезде өте қатты қызады табаныңыз, сол кезде өте қатты қан айналым болады денеде.
өте қатты қанын алмаған кезде, өйткені, конечно, денесі сытық болады, зат алмасу процесі болады, дене өте қатты терлейді. Вот сол кезде эмоциялар шығады адамда. Сіз енді мысалға... айтыңызшы, осындай тақтаға тұру үшін алдынан дайындықты өту керек пе? Мысалға бір-екі күн ойланып, былай жаттығу жасап. Әрине, сіз міндетті түрде дайындықпен келу керек, адам айтты ма, егер сіздің денеңізде, яғни сіз бұған тойып тамақ ішіп келуге болмайды. Келер алдын екі стакан жылы су, және де міндетті түрде қандай да бір ниетпен келу керек. Ол ниет сіздің яғни айтып жатады ғой қазіргі уақытта иә блоктарымды шешкім келеді ол блок өкпереніш былайша айтқан кезде мен өзімді тапқым келеді өзімнің энергиямды көтергім келеді деген секілді мақсатта келу керек жаңағыдай мен қызық үшін ол не ол көрейін деп едім емес ол кезде сіз тұра алмайсыз қызық үшін деген жаңағыдайда иә ол өйткені сіздің мақсатыңыз қызық үшін болып қалды өйткені бұл жай ғана тұра салатын тақта емес сіз өз өзіңізбен жұмыс жасайтын тақта болғандықтан кейін міндетті түрде қандай да бір жақсы ниет болу керек адамда сонда бұған бір ақ рет тұрса жеткілікті ме әлде жүйелі түрде қайталап отыратын жаттығу ма? Иә, кез келген адам негізі бір терапиядан өткеннен кейін ол сіздің өздеріңізге белгілі болады. Негізі бір терапия ол кез келген адамға азық етеді. Өйткені сіз бір ғана адамға өміріңізде ренжіп қалған жоқсыз, бір ғана адам өміріңізде сізді ренжіткен жоқ деген секілді. Сол үшін кез келген адам бір терапиядан өткеннен кейін ол сіздің өзіңізге белгілі болады. Бірақ кез келген адам как минимум үш терапиядан өту қажет. Енді сіз сатқу тақтасына тұруды өткізуші иә маманмын маманысыз иә соны қай жерден оқыдыңыз ба белгілі бір курстар бар ма иә әрине менің ұстазым жұлдыз қайыржан ол кісі осыдан 7 жыл алдын қазақстанға қазақ тілді қазақша йоганы алып келді соның ішінде сатху тақтасында зерттеу арқылы алып келді және де ол жұлдыз қайыржанды мен қазіргі уақытта өзінің кәсіби мерекесімен шын жүректен құттықтағым келеді және де ол кісі қазіргі уақытта балида білім алып жатыр бүгінгі ол кісіні кәсіби мерекесімен құттықтаймын және де айсол кизет бренд иә қазақстандағы ең бірінші қазақ тілді қазақша йоганы қазақстанға алып келген және де сол кісінің біз мен астана қаласындағы серіктесімін және де жеті қалада серіктесіміз бар біздің енді айтыңызшы бұл сіздің жасап жатқан дүниеңіз денсаулыққа қатысты бір терапия болғандықтан арнайы министрлікпен немесе бір комитеттермен реттелетін дүние ма айта өтейін осыны жұлдыз қайыпжанның қазақстан бойынша сертификатталған маман ретінде яғни басқа адамды оқытуға басқа адамды тұрғызуға сол кісіде ғана несі бар айтады ғой министерство сіз айтып жатқан иә бүкіл сол жерлерден сертификат алған рұқсатын алған сол кісі ғана маман сол үшін де біз сол кісіде оқыдық және де ол қазақстандағы жалғыз былайша айтқанда рұқсат етілген маман оқытуға жалпы адамды мен сол кісіден білім алдым сол кісінің франшизасына қазіргі уақытта серіктесімін және де осы уақытқа дейін мен 5 айдың ішінде 320-дан астам адамды нәтижелі түрде сатуға тұрғыздым ең алғашқы практикам 21 жылы 24 желтоқсанда басталды сол кезде маған 44 жастағы әйел кісі келген темекі қою деген запроспен иә ол кісі қойып кетті және де өте темекіні қойып кетуге бола ма енді ол сізге иә ол сіздің өзіңізге байланысты негізі ол кісі біраз уақыт сондай қоя алмай жүрмін сондай запроспен келді иә үлкен қызметтегі кісі атын айта алмаймын және де ең ұзақ тұрған бұл менде 1 сағат 35 минут әйел кісі болған сол кезде 40 минут өткен кезде ол кісінің көзінің көру қабілеті жақсарды және де иық бас ауырған бүкілі қойып кетеді және де бір әйел кісі болған бұда бір ақ минут тұрды түсіп кетті ауыртады деп иә бұл ауыртады оны сіз қабылдау керексіз ол әйелі айтты маған мен всегда массажға барып тұратынмын массаж алатынмын аяғым үнемі ауыратын и мен аяғым вообще ауырмайды қазір деп өте көп маған танымал кісілер де танымал емес кісілер де келді сол кезде өте көп айтамын ғой жаңағы поварлар келді олар жүріп істейді ғой жұмысты сол кезде айтатын аяқтарым қақсайды мен аяқтарым ауырады мен үнемі аяқтарым сөйтіп жүреді и ол кісілер тұрды кетті даже ол кісілердің маған балдары рахмет айтып жатыр мен қазір мамам ондай ауырады деген ондай жалпы жасамайды деп иә бұл өйткені неге өйткені сіздің бүкіл жүйке ұштарын ұйықтап қалған жүйке ұштарын ояту арқылы денедегі кез келген сіздің ауруыңыздың барлығына ем болады иә әрине сіз бір тұрғаннан бүкіл ауруыңыз жазылып кетпейді оның бөлек курстары болады иә енді сіздің жаңағы 300 неше тұрғызған адамыңыздың ішінде бір қызықты жағдайлар болды ма эмоцияларын ұстай алмай қалған немесе бір өзіңіз шошып кеткен деген жағдайлар иә ондайлар өте көп неге өйткені бұл эмоциялық практика болады айта өтем бұл жерде әйел кісілер өте шыдамды келеді эмоциясын барлығын жасырмайды ал ер кісілерге келгенде неге өйткені оларда ер кісілерде эмоция төмен болады өйткені бізде қазақта тәрбиеде айтады сен еркексің саған жылауға болмайды сен мықтысың деген секілді и оларда ең ұзақ тұрған маған бизнесмен кісі келген сол кісі ғана 50 минут тұрды ең үлкен рекорд менде ер кісілерде 50 минут қалғандар 5-7 минут жас жігіттер сол 18-15 минутқа жетеді 13 минут 10 минут деген секілді ал енді ердана қалай тұрып көресің бе тақтаға хабарда көрейік қаншаға шыдайды сағат 10-ға дейін осы тақтаның үстінде тұрып жүргізейін бе көрейік
көрейік пе? Мен енді сіздің айтқан жаңағы пайдасына, өзінің бір жақсы жақтарына қарап қызығып отырмын шынымен де. Бірақ өкпелені, іштегі сондай жаңағы дүниелерді ойлап отырып, сондай бір мақсатпен келу керек болғаннан кейін, білмеймін, қалай болар екен, дайын ба, дайын емес пе деген дүние бар. Енді көрейік, мына жаққа алып шығарайық, иә, келіңіз. Қазір ерден жылап, мына жерде. Жаңағы мен үшін айтып жатса. Қағаз дайын деп қоймай, сүртетін болса. Сатуға тұрмастан алды міндетті түрде терең демаламыз, денемізді бостаймыз, және де бізде міндетті түрде дене жаттығу болады, содан кейін бар бізде медитация болады. Сол арқылы мен сізді сатуға тұрғызамын, терең демаламыз алдымен. Қазір алдымен терең демау керек, иә? Иә, мұрынды ішке, мұрынмен ішке ауа жұтамыз, оны ауызбен шығарамыз. Мен қазірдің өзіне бірдеңелер сияқты сияқтым. Иә, енді белді айналдырып жаттығын жасаймыз. Белді айналдырамыз оңға солға. Міндетті түрде осындай жаттығулар болады. Иә, жаттығулар болады. Өйткені біз денемізді, содан кейін миымызды, содан кейін сіздің жан деңгейінде мен сізді сатуға шығарамын. Ойындарымызды айналдырамыз. Негізінде жаттығулар бізде ұзақ, сіздерде енді уақыт шектеулі болғандықтан кейін. Сосын міндетті түрде денелерімізді ұрғылап шығамыз. Қолдарымызды, табандарымызды қыздырамыз. Және де бізде терең демалып, медитация болады, тыңдаймыз, көзімізді жұмамыз, қолдарымызды босатамыз, денемізді бостаймыз, терең демаламыз, өміріңіздегі болған ең қиын сәт еске түсіріңіз. Әкеңізбен байланыстағы ең қиын сәт еске түсіріңіз. Әкеңіздің сізге айтқан ауыр сөзін, жасаған іс-әрекетін дәл ме дәл еске түсіріңіз. Сол сәттегі әкеңіздің сізге деген көз қарасын, демалсын, дене қалпын еске түсіріңіз. Неліктен әке жайлы айтып жатырмыз? Өйткені өмірдегі ең жақын адам ол сізге әкеңізбен шешеңіз, және тегі анаңызбен байланыстағы ең қиын сәт еске түсіріңіз. Анаңыздың сізге айтқан ауыр сөзін, жасаған іс-әрекетін дәл ме дәл еске түсіріңіз. Сол сәттегі анаңыздың... Мен еске түсіріп үлгермей жатырым көтіріңіз. Әйткен менде... Мен де жылдамдығы. Мен ғана рекламадағыдай тез-тез кетіп жатыр, үлгермей қалып жатырмын. Я, бізде енді уақыттық зұрғанын солге айтып жатырмын. Я, анаңызбен байланыстағы ең қиын сәт еске түсіріңіз. Анаңыздың сізге айтқан ауыр сөзін, жасаған іс-әрекетін дәл ме дәл еске түсіріңіз. Шынымды айтсам, мен ешқайсын есіме түсіре алмадым. Терең демаламыз, денемізді бостап, ендеше өзіңіздің өміріңіздегі армандаған сәтіңізді еске түсіріңіз. Қалауыңыздағы кеміңіздің түсін, оның денеңізде жарасымды тұрғанын, қай жерде сіз, ол жердің ауасы қандай, нені көріп тұрсыз, нені сезіп тұрсыз, әдемілік, сұлулық көріп тұрсыз ба? Терең дем аламыз. Дем шығарғанда бойыңызды еркін ұстап, барынша денеңізді бостап, көзіңізді ашып, қолыңызды маған бері. Оң аяқпен көзімізді ашамыз, оң аяқпен сатқуға бастаймыз. Я. Терең дем аламыз. Қалай екен. Денемізді бостаймыз. Ердана, мен сенменмін. Шыда, шыда, шыда. Я, көзімізді ашып, не сезіп жатырсыз жалпы? Аяқта ауру. Я, одан кейін. Басқа ештеңе. Тез-тез түскім келіп тұр. Я, алғашқы бір үш минутына осылай ми қарсыласады. Неге? Өйткені дене үйрену кезінде, я, ми өте қарсыласады. Денеде блоктар шешіледі. Ол дене дірілдеу арқылы, аяқ қолдар құрсып қалады, дірілдейді. Және де іштің ауруы, тамақтың, я, қысылуы деген секілді. Түрің бұзып кетті ғой. Арай, мен осы эфирден кейін сенен тәтті шай күтемін бәлішпен. Неге? Осы үшін. Түсе берсе бола ма? Жарнаман уақыты келіп қалған жоқ па? Я, терең демаламыз. Я, оң аяқпен алға бастаймыз. Ай, дыбысы да бір түрлі естіледі екен. Диванға жата салсаң қолама. Мына крем қандай жұмсақ. Қалай сезініп жатсың өзің? Ауырта ма шынымен? Ауыртқанда ауыртады екен, бірақ ауруды сезіп болғаннан кейін бір жеңілдік сезімі сезіледі екен рас. Енді аурудан кейін әрқашан бір жеңілдік сезіледі ғой, бірақ жасанды қолмен жасалған ауру болғаннан кейін
одан құтылғаннан кейін бір жеңілдік па дегенсің иә көру керек мен де көргім келіп кетті енді мен шынымен баяғыдан бері қалап жүредім осыған тұруға бірақ сіз айттыңыз ғой жаңа бір белгілі бір мақсатпен тұру керек деген сияқты күту керек осыларымды әлі ішімде ұстап отырған сияқтымын аяғым ай аяғым ай деп бүйтіп көрсете аласың ба аяғыңды қан ағып ештеңе орысқан жоқ мен табанымды енді бүкіл әлемге көрсетпей қояйын дегенмен де тұруға бола ма негізі қазір иә өйткені аяғымды басайын десем иә наоборот сіз жүру керексіз бар сияқты негізі тұрып болғаннан кейін бұл бізде шавасана болады екі минут адам жатады денесін бостап иә мына диванға негізі мен жатамын ғой иә қазір жарнама уақытында жатасың иә енді мына дүниені алып келіп бізге саттық тасына тұрғызып маған түрлі эмоциялардың мың бояуын сездіргеніңіз үшін көп рахмет рас иә терапиялық өзінің мақсатында жаңағы арнайы белгілі бір мақсаттарды ойлап келіп мындай дүниеден құтылсам мындай дүниені шығарсам деп келетін болса шынымен де әсері бар дүние секілді өйткені бір ғана сәл ғана аз ақын уақыт тұрдым ғой бірақ соның өзінде бойыңда әртүрлі дүниелердің бүйтіп арпалысқан сондай бір айналған дүниелерді сезеді екенсің рас менің дауысымның өзі өзгеріп кетті ғой деймін иә түрің бұзылып кетті ғой кәдімгі сондай эмоционалды түрде қорғанышсыз қалып қойған сияқты болдым ешқандай бір қорғайтын дүниесіз сондай бір қалып қойған сияқты болдым енді иә көп рахмет сізге осы дүниелерді таныстырып қызық дүниемен бізге көрермендерге де бөліскеніңізге